Екінші мәрте сұрға үрленеді. Адамдардың барлығы тік тұр алдымызда дейді, болды. Бір әп-сәтте жинап әкеле салдық дейді. Әп-сәтте жинап алып келдік дейді. Сол қабірден тұрған бетте мүмкін періштелер келеді. Қабірден тұрғызып алып жатқан кезде кәпірге де періштелері келеді. Рахым періштелер, азап періштелері да. Екеуінің келуі екі басқада. Мысалы, мүминдерге келетін періштелер нахну аулияукум фил хаяти дуния ва фил ахира. Біз сендердің достарыңбыз, дүниеде де дос болғанбыз сендерге. Көргенбіз сенің намаз оқып жылап жүргеніңді, қасыңда жүргенбіз. Сен бізді көрмегенсің, бірақ мен сені көргем деп айтады екен да. Міне бүгін де қабірден тұрған кезде иманмен тұрдың. Біз сенің ақыретте де досыңбыз деп айтады екен. Сондағы сөздері валякум фиха ма таштахи анфусукум. Сендерге анау жәннатта қалаған нәрселерің бар. Ана тұрған кезде де қорқыныш адамды қалай жұбатады да періштелер. Қана досыңыз қандай, қай достарды жасайды да Алла мүминдерге. Жұбатады ана адамды қабірден тұрған кезде. Сендерге ол жақта қалаған нәрселерің бар деп. Сол қабірден тұрған кезден андай жағдай болады, құрметті бауырлар. Важаат куллу нафсин, әрбір жан келеді. Маха саиқун ва шахид. Әрбір жанды қабірден мақшарға айдап келатқанда, оны айдаушысы қоса келеді дейді, оны айдап әкелетін. Періштені айтып жатыр да. Айдаушы періштесі болады дейді. Ва шахид. Сосын куәсі болады дейді. Куәсі екі періште ғой. Біреуі айдаушы періште, біреуі куә періште. Неге куә? Өйткені сотқа айдап апарады ғой. Сот куәсіз болмайды. Сонымен жаңағы қасындағы өмір бақи жүрген, жазып жүрген періштесі, куә періштесі. Бағана айтты ғой, аузыңнан бір сөз шықса, дайын тұр дейді, әзір тұр дейді. Куәгер ол. Ол не үшін куәгер? Ол қабірде анау неге дейін Алла Тағаланың алдындағы есебіне апарып, сосын не жәннатпен, не тозақпен аяқталғанға дейін оның жұмысы бітпейді әлі. Қашан жәннатқа кіретін, жәннатқа кіріп, тозаққа лақтырылатын, тозаққа лақтырған кезде қызмет аяқталады. Сол күнге дейін ол бақылаушы, қазір ол жазушы. Ертең ол соған куә береді. Көрдіңіз ғой? Соны Алланың алдында сөйлейді. Сосын жаңағы сот немен аяқталады, сол кезде бірақ аяқталады қызметі. Міне сол амалды жазып жүрген періштесі, куә періштесі қоса келеді дейді, онымен бірге мақшарға қарай. Айдаушы періштесі және бар дейді. Сөйтіп, Аллах Тағала Зумар сүресінде бізге бір әдемі аяттарын түсіндіреді. Осы айдалу мәселесі жайлы. Кәпірлер де айдалады, мүминдер де айдалады. Екі айдалу, екі бөлік. Мүминдердің айдалуы бөлік, кәпірлердің айдалуы бөлік. Айдалады, өйткені екі жақта да айдаушы періштелер бар да. Айдаушы періштелер бар. Сосын куәгер періштелер бар. Міне осы кәпірлердің айдауы жайында Аллах Тағала айтады. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Васиқал лазина кафару иля джаханнама зумара. Сол күні кәпірлер қабірлерінен тұрған бетте жаханнамға қарай айдалады. Сол айдап әкелгеннен хатта иза жауха, жаханнамға қарай келген кездерінде футихат абу абуха. Өте қорқынышты сәттер, құрметті бауырлар. Адам ол күні қандай бір қателік күнә жасап нетсе де үміттеніп тұрады да, мысалы, үміт мүмкін кешіріледі деп. Кәпірлер де қатты үміттенеді ол күні. Мүмкін кешіреді Раббымыз. Аллах Тағала өте мейірімді, өте кешірімді, рахымды. Ана
айдалып әкеле жатқан кезінде жаһаннамға қарай дейді. Ойлаңызшы. Сосын ана жаһаннам деген нәрседе аналар айдалып келе жатқанын көрген кезде есіктер ашыла қалады екен. Анау Субханалла. Сол есіктер ашылғаннан кейін футихат абуабуха ва қала лахум хазанатуха. Тозаққа есіктер ашылған бетте тозақтың періштелері шығады алдарынан. Хазанатуха деген тозақтың қарақшы періштелері, тозаққа қарайтын періштелер. Сонда адамға жаңағы қасірет қосады, олардың айтатын сөзі وَقَالَ لَكُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ رُسُلٌ مِنْكُمْ. Сендерге бұрын елшілерің келмеп пе еді? Елшілер өз іштеріңнен келмеп пе еді? يَتْلُونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِ رَبِّكُمْ. Өз іштеріңнен елшілерің келмеп пе еді? Раббыларыңның аяттарын оқымап пе еді сендерге? Қанша жыл өмір сүрдіңдер жердің бетінде? وَيُنْذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. Сендерге ескертіп пе еді? Алланың алдына келесіңдер деп. Раббыларыңның алдына келесіңдер деп ескертпеп пе еді? Қолу бәлә, ескерткен еді деген. Сондай жеңілген дауыстар шығады. Жеңілген, мойындаған, басқа бір аяттарда Алла айтқандай, Роббана абсорда, Раббымыз көзіміз жетіп тұр қазір. Қазір естіп тұрмыз біз. Тозақтың даусын да естіп тұрмыз. Фарджиғына Раббымыз қайтарышы бізді. Нағымел салих аламал істеп келейікші. Намұқинун, біз қазір көзіміз нақты көріп тұр. Раббымыз бізді қайтарышы. Сондағы Аллах Тағаланың сөзі әлемдердің Раббысы, өйткені оның хақысы берілмеді. Ихсау фиха. Тозақтың ішіне жоқ болып кетіңдерші дейді. Көрінбеңдерші маған көзіме. Уәлә тукаллимуни. Сөйлемеңдер маған. Сөзсіз бүгін сендердің дауыстарыңды ешкім естімейді. Бұл Алла Тағаланың дініне қарсы жұмыс істеген адамдар, пайғамбарды жылатқандар, пайғамбардың үстіне жуынды төккендер, исламды өздері ұстамаса да біреулерге ұстауға маза бермегендер, түгел ақиқатты өтірікке шығарғандар, Алла Тағаланың әлемдердің Раббысын мойындамағандар, Алланың жерінде өз бетінше жүргендер, Алла Тағалаға маңдайын сәждеге қоймағандар, пысқырмағандар ақиқатты. Міне осындай нәрсе жасалғаннан кейін Алла Тағала айтады екен оларға: «Фанаситум, сендер ұмыттыңдар кезінде жердің бетінде менің аяттарымды, менің қадірімді, менің Құранымды. Ва инна насинакум, біз де бүгін сендерді ұмытамыз» дейді екен.
Міне осындай мәңгілікке қарай баратқан күйіміз бар, құрметті бауырлар. Осындай қорқыныштан кейін ақыреттегі күтіп тұрған Аллах Тағала мүминдерге, мүминдердің жүрегіндегі иманына қуат беру үшін келесі аятында айтады: "Уасиқаллазина тақау раббахум илал жаннати зумара". Раббыларынан осы өмірде абайлап тақуа болғандарды, Раббылары оларды жәннатқа қарай айдап әкеледі дейді. Жәннатқа қарай айдап әкеледі. Мұсылманның өмір бақи армандаған жәннат алдында кездеседі. Оның бүкіл ісінде, әрбір садақасында, намазында іздеген нәрсесі еді ол. Сол жәннатқа тезірек кірсін деп айдап әкеледі. Сондағы періштелері сондай мейірімді. وَقَالَ لَكُمْ خَزَنَاتُهَا, есіктердің бәрі ашылады да періштелері "Саламун алейкум" деген сөзбен қарсы алады екен. Сәлем сендерге, Алланың сәлемі сендерге. Енді ешқандай қорқыныш жоқ сендерге. Тыпытум, шамаларын келгенше жақсылап атқарып беріңдер мұсылманшылықты. Алланың дінін, намазын шамаларын келгенше істедіңдер. Жақсы болдыңдар. Сәлем сендерге. Алла Тағаланың үзілмейтін сәлемі. Фатхулука хаулидин. Кіріп кетіңдер тезірек мына жәннатқа дейді екен. Сонда жаңағы жәннатқа кірген мұсылмандардың қуанғаны, сол күні олар бір ерекше альхамдулилланы айтады. Аллах Тағала өзі айтқандай: "Вақулул хамдулиллах", олар айтады дейді жәннатқа кірген кезде: "Барлық мақтау Аллахқа тән. Альхамдулиллах аллази саддақана ваъдаху". Елшілері арқылы, егер осындай жақсы істесеңдер, жәннатқа кіресіңдер деген уәдесін орындады бізге. Ва урусана ал-арада, жәннаттың жерін бізге бере салды. Сенікі деді. Натабауау минал жаннати хайсу наша. Енді біз мына жәннаттың қай жерде барғымыз келсе, сол жерде бара аламыз. Аллах Тағала айтады: "Фаниъма аджрул амилин". Имандарына амал негізгендердің, имандарына амал жасағандардың сауабы неткен жақсы еді дейді екен Атала. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтқандай: "Ва иза адхалаллаху ахлал жаннати ал-жанна". Аллах Тағала жәннаттықтарды жәннатқа кіргізгенде, "Ва адхалал ахлан нари ан-нара", тозақтықтарды тозаққа кіргізген кезде, "Утия бил маути", жәннаттықтар жәннатта, тозақтықтар тозақта болған кезде, екеуінің арасына бір ірге қойылады екен, екі жаққа да көрінетін. Сөйтіп өлімді алып келеді дейді Алла Тағала. Жаңа біз өлім туралы сөйледік қой. Өлім деген айттық қой, біз танымайтын жақтары да бар әлі деп. Аллах Тағала өлімді алып келеді. Ол өлім Алла Тағала жаратқан нәрсесі. Сол өлімді Аллах Тағала кәпішан, қошқардың бейнесінде алып келеді дейді. Фаюдағу аля сури бәйна әхлил жаннати вән әхлин нари. Жаңағы тозақтықтар мен жәннаттықтардың арасын бөгелеп тұрған іргенің үстіне кеп қойылады дейді бүйтіп. Сол кезде мүминдердің де әлі жәннатқа кірген беті, тозақтықтардың тозаққа кірген беті. Сөйтіп Аллах Тағаланың даусы мен жаңа бір періште бұйрық береді: "Я ахлал жанна", ей жәннаттықтар, фаятталиғуна хаифина важилина ан юхраджу мин маканихим аллазихум фихи. Ей жәннаттықтар деген кезде жәннаттықтар қатты қорқып кетеді дейді. Кірген бет қой жәннатқа.
кірген бетінде қатты қорқып кетеді. Үрей жүректерінде мына орнымыздан шығарып жіберейін деп тұрған жоқ па екен деген ойға кетеді дейді. Қараңыздар, мұъминдердің қорқатын нәрсесі неде? Қанша амал істесе де, тіпті жәннатқа кірген беті болса да, әлі де өзін, мұъмин деген адам жүрегіне қараңыздаршы, әлі де өзін лайықсыз санайтын адам екен ғой. Алланың рахымы, кешіріңіз, өзін лайықсыз көретін адам екен ғой әлі де. Сонда жәннаттан шығарып жібергелі шақырып атқан жоқ па екен деп ойлайды, қорқып кетеді дейді. Одан кейін айтады: "Сума юқулу я ахлан-нар", ей тозақтықтар деп дауысталады. Фаятталигуна, тозақтықтар жаңағы дауысты естіген кезде барлығы қарай қалады да, мустабширин, олар қуана бастайды дейді. Фарихина ан юхраджу мин маканихим аллази хум фихи, олардың жүрегін қараңыздар, әбден өздерін жақсы көріп қалған осы өмірде. Әбден олардың ойларындағындай ана дауысты естіген кезде бізді бұл жерде мүмкін шығаратын шығар, сол үшін шақырып атқан шығар деп қуанады дейді. Сосын екі жаққа да дауыс айтылады. Я ахлал жанна, ей жәннаттықтар, ей тозақтықтар, атағрифуна хаза, мынаны білесіңдер ме не нәрсе екендігін дейді. Акуллукум қадыр аху, барлығы көрді дейді оны. Содан барлығы айтады дейді. Хуал мауту, бұл өлім ғой деп. Қошқар тұрған жерде. Өлімді қошқардың бейнесінде алып келеді дейді Алла Тағала пайғамбарымыз. Файумару бихи, сөйтіп періштелерге бұйрық беріледі. Қошқар жаңағы іргенің үстінде жамбасынан жатқызылады дейді. Фаюджағу, фаюзбаху забхан, сол жерде бірден бауыздалады дейді. Сол бірден бауыздалғаннан кейін Алла Тағаланың бір періштесі дауыстайды. Я ахлал жанна, ей жәннаттықтар, хулудун фима таджидуна, андағы орындарыңда мәңгі қаласыңдар. Міне, қаласыр. Ла маута фиха абадан, енді өлім деген нәрсе жоқ ешқашан. Сосын тозақтықтарға бір дауыстап айтады екен. Я ахланнар, ей тозақтықтар, хулудун фима таджидуна, әлгі орындарыңда мәңгі қаласыңдар. Ла маута фихи абадан, енді өлім жоқ. Сол сөзді естіген кезде фаяфрахуна ахлул жаннати фарахан иля фарахихим, жәннаттықтар қуаныштардың үстіне қуаныш қосылып қуанады дейді. Ваяздаду ахлун нари хузнан иля хузнихим, ал тозақтықтар қайғыларының үстіне қайғы қосып. Сосын пайғамбарымыз аятты оқиды. Сумма қара Расулуллаху саллаллаху алейхи ва саллям хазихил ая ва анзирхум яумал хасра. Ей Мұхаммед пайғамбар, сен ескерт бұларға. Сондай бір күн болады, қияметтің ішіндегі жаңағы сәтті айтып отыр да, дәл осы сәтті айтып отыр. Мәңгі енді деген нәрсені, өлім жоқ деген. Осы күнді ескерт оларға дейді. Анзирхум яумал хасрати, осы қасірет шегетін күнді оларға ескерт. Иза қудиял амру, сот шешіліп біткеннен кейін. Бірақ бұлар фиғофләтин дейді, қарыңыздар. Бірақ мыналарың бейқамға кіріп кеткен адамдар дейді. Оғынайын деп тұрған жоқ дейді, андағы ескертуін сені. Мыналар тіпті сенбейді де ғой дейді Алла Тағала. Өз жүрек әбден дүниеге неге кіріп кеткен, жоқ да ақиқатты теріске шығаруға.